Армысыздар тыңдарман. Бүгін Әбілхасан Рудакидің нақыл сөздерімен және оның өмірбаянына тоқталатын боламыз. Ендеше тыңдап көрелік. Шығыстың ұлы ойшылдарының бірі, парсы мен тәжік әдебиетінің классигі Әбілхасан Рудаки зерттеушілердің шамалауынша 9 ғасырдың 50 жылдарында дүниеге келіп, 10 ғасырдың 40 жылдарында қайтыс болған. Ол осы күнгі Тәжік СССР Пенжикент ауданындағы Руда қыстағында туып өскен. Біраз уақыт дарынды ақын Хорасанның билеушісі Саманид Эмирдің сарайында болған. Зерттеушілердің топшылауынша көп ұзамай ұлықтың қаһарына ұшырап қуғынға түскен. Бұл жайт Рудакидің өлеңдерінде де байқалады. Ақын өмірінің соңғы кезеңін өзі туып өскен Руда қыстағында өткізген. Қайтыс болған соң Руда қыстағында жерленген. Рудаки анасынан су қараңғы әз болып туған. Жалынды жырларын өзінің пайымдылығымен, сезімталдығымен жазды деген лақап бар. Бірақ соншалықты білгірлігіне, табиғат сырларын өте дәл баяндауына қарағанда бұл лақаптың растығы шәк келтіріп күмән туғызады. Бұдан 1000 жыл бұрын өмір сүрген Рудаки ақын кейінгі ұрпаққа 1.300.000 жолдай өлең мұрасын қалдырды деген аңыз бар. Бірақ қазіргі қолда бары осы ғана. Сіздерге Рудакидің кездеспеген, мүмкін сіз естімеген ақыл сөздерін ұсынатын боламыз. Ендеше тыңдап көрелік. Мәртәбәң өссе, құлди сені қуалар. Құлдиласаң, мәртәбә бірге сырғанар. Бақ үшін жұрт осылай шырмауыққа шырмалар. Қылыш бар деп қолымда, өлтірмесең кісіні. Қаламайды құдірет сол жауыздық ісіңді. Шыңдалмайды сом болады, әлдегімге сұқсын деп. Сығылмайды жүзімде, ащы шарап шықсын деп. Өмір маған ақыл айтты сол ізгі. Қарап тұрсаң, өмір ақыл теңізі. Өмір айтты, бақытты деп өзгелер. Күйінбесең, саған рахат тез келер. Қанағат көр басыңдағы бағыңды, аңсап көп жұрт сенің сол бір шағыңды. Өмір айтты, тоқтала біл ашудан, опа таппас бұл дүниеде ашынған. Сөйлеген жан бұғау салмай тіліне, бұғаулатар екі аяғын түбінде. Қаусада да түсті барлық тістерім, шам шырағым сен жарқ етсең күштедім. Аппақ едім күміс едің меруертең, жұлдызым ең тірлігімді тербеткен. Тамшылардай сырғып түстің құладың, бақытсызбын өшті жұлдыз шырағым. Жоқ бақсыздық жұлдыз емес бұл сөнген, бұл тәңірдің әмірі ғой көнсем мен. Дүние деген бейне бұлақ иірледі айналады, жаралғалы әлем зырлап дөңгелейді шайқалады. Бүгін саған шипа дәрі, ертең у боп тиер жанға, жұтсаң кейін сол утағы шипа болар ауырғанда. Заман илеп жас қартайса, жаңартады ескіні де. Гүлстандар шөлге айналса, шөлдер толар жастық гүлге. Падишаның мол жасағы тігіншіден аумайды. Шеру тартып қанды қырғын жорықтарда заулайды. Сансыз аттың тояғымен жерді өлшеп біледі, қылышымен кесіп пішіп садағымен тігеді. Көрмейсің, өзіңдегі түйедейді, көргішсің, өзгедегі түймедейді. Шашымды қарайтқанда қайтадан мен демеймін, жас күніме қайта келем. Қайғырған қазалы жұрт қана салса, кәріліктен мен де қара жағам шашқа. Қара сен ой көзімен дүниеге бол, қарама күнде көрген көзіңмен құр. Дүние ол бір теңіз ақ ниетпен кеме істеп сол теңізді аралай біл. Жыланды баққаныңмен қанша баптап, бір күні ашуланса сені шақпақ. Зұлымда сол жыланның бітімі бар, аулақ бол зұлымдардан бойды сақтап. Қант сықылды тәтті дәм жоқ алойда, талда еш жоқ алойға ұқсас алайда. Ойлайсың шалағайым қалай үдеп, тәңірім соғыс үшін жаратты деп. Тіршілік бар қаналқаң сонша қысқа, жұмсайсың сырап қылып оны әр тұсқа. Қайырымсыздар қайыршыны қинайды, бейшараға бір бақырын қимайды. Сенде сондай зауалың жоқ тыңдауға,
жырлаушының жанын осы улайды. Жақсы мінез, жарқын жүрек парасат, әмден саулық әркімге де жарасады. Алла кімге бұл төртеуін сыйласа, ол өмірден табар мәңгі рахат. Жүрек жара, қайғы мен мұң із салған, Үндістанның кумиріне арбалған. Дұғаң сенің жәрдем емес сәуегей, опасы жоқ, бір өткінші бұл жалған. Сапар шексе сорлы жүрек жарадар, мың белесте қызыл күрең қанағар. Ләйлеге ұқсап көп арулар бізді ұқпас, мәжнүн ғана қайғы шерге қамалар. Махаббаттың тартқам сенен азабын, демім бітіп жетсе егер ажалым. Сол бір шақта бас жағымнан күбірле, сені өлтірдау менің ұлы мазағым. Бір қажетім болмаса, жұрт мені есепке алмайды. Серік болған науқасқана қыр соңынан қалмайды. Таңдай құрғап шөлдеп жатсам, сусын берер бір жан жоқ. Көз жасымнан басқа тамшы ерініме тамбайды. Нәпсіңе ерік бермесең, сен жақсысың. Кемтарды айып көрмесең, сен жақсысың. Жығылғанды жұдырықтау ерлікпе, құлағанды сүйесең, сен жақсысың. Қанағат ет, пайда қуып аттанба. Әмәділ бол, сән қойлықтан сақтанда. Анау менен артығау деп күндеме, мынау менен төмен ғой деп мақтанба. Қара күшке тұтқын болдым, қамауда тұр жырларым. Көп әкіммен дәм татысып, білдім әбден сырларын. Мен оларды әділ жолға әкелуге бекібем, зая кетті бар арманым, әуре болып өкінем. Айласын білмей түлкінің, мінезін білмей қасқырдың. Мал бағам деп ойлама, онда өзіңді басқардың. Аш арыстан шабады, ашуланып жеміне, ол киікке өшігер құралайдың желінде. Айлап жылдап үйренсе тәтті сөзге құлағың, естімессің ұқпассың біреудің мұңын жылауын. Қара бұлт саған сыйласа жаңбырымен нөсерін, сен алтынмен маржанмен қайтар оның есебін. Құрылыс салсаң өзіңе мықтығып соқ табанын, күзетшісі үйіңнің сол болады қарағым. Өлген адам оралмас, тірілер жатар көрге кеп. Әдеті солай дүниенің тұрғалы аспан дөңгелеп. Мола дада жатарау, көңілің сенің елеңдеп, нан болса шіркін азырақ, шетінен үзіп жерем деп. Қала толған адамды өсекке үйір бүлдірер, қора-қора сан малды қотыр сиыр бүлдірер. Дүниенің байлығын басына үйіп қойсаң да, алғыс айтпас пенденің әдеті ғой қашанда. Білсем маған біреудің дұшпандығын, зұлымдықты жаныма тосқандығын, сол адаммен келіп мен жылы сөзге, достасуға ауады құштарлығым. Түлкі зәлім қолықпен амал айла табады, айға шауып арыстан күшінен мерт болады. Пайдасы үшін кей кезде жақыныңда жат болар, қай адамнан жаратқан сөнген үміт ақталар. Қыз өзінің аз ғұмырын тауысты, көгал түстер көктем менен қауышты. Мезгіл өткен ошақтағы от жалыны қызғалдақтың қызылымен ауысты. Сақта Құдай тыныштықты бар елге, еш бәлекет кездеспесін әлемде. Жамандықпен жапса әзәзіл бір есік, жақсылықтан аттайтын бұл мың есік. Оқыған Кәрім Нұргүл. Авторы Рудаки.